Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен бірге таңғы асқа тез дайындалатын тіске басар дайындайтын боламыз. Қытырлақ өте дәмді болады. Ортасының ірімшігі деген созылып өте дәмді болады. Видеоны соңына дейін көріп, міндетті түрде дайындап көрдіңіздер. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Алдымен ыдысымызға шұжықты 4 бұрышты етіп тураймыз. Каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Одан кейін ірімшікті тураймыз 4 бұрышты етіп. Үкіштен өткізсеңіздер де болады. Қиярды тураймыз. Барлығын 4 бұрышты етіп турайсыздар. Қызанақты турап саламыз соңында. Дәміне қарай тұз салып, 1 ас қасық майонез қосып араластырамыз. Енді бізге лаваш қажет. Осындай видеодағыдай бөліп аламыз, кесіп. Бірдей кесіп аламыз бәрін. Енді 2 жұмыртқаны ыдысымызға жарып араластырып қоямыз. Одан кейін кептірілген нан үгіндісі қажет. Мына салмасын салып, 3 бұрышты етіп орап, шетін ішіне кіргізіп қоямыз. Енді жұмыртқаға салып, жан-жағына бәрін жағып шығамыз, аунатып. Одан кейін кептірілген нан үгіндісіне аунатып, жан-жағына тегізіп жағамыз. Тағы да көрсетіп өтемін. Өте оңай. Енді табамызды қыздырып, шамалы май құйып, қуырамыз. Екі жағын қызартып қуыратын боламыз. Міне тіске басарымыз дайын болды. Қытырлақ өте дәмді, тез дайын болатын тіске басар. Сіздермен болған жан-сая, назарларыңызға рахмет. Достарыңызбен бөлісіп, каналымның дамуына үлесіңізді қоссаңыз мен үшін өте маңызды. Лайк басып, комментар жазып қойыңыздар. Сау болыңыздар.